Шымкентте екі жасар бүлдіршін көпқабатты үйдің терезесінен құлап кетті. Оқыс оқиға Тұран шағын ауданындағы тұрғын үйлердің бірінде болған. Бала үлкендердің қарауынсыз қалған. Бес қабатты баспананың екінші қабатынан құлаған бүлдіршін қазір ауруханада жатыр. Дәрігерлер жағдайы ауыр екенін айтады. Оқиғаның мән-жайын полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Айта кетейік, жыл басынан бері Шымкентте 4 бала терезеден құлады. Барлық жағдайда ата-аналары балаларды қараусыз қалдырып кеткен.